Assalamu alaikum. Күннин ахметли вахия һәм яңалыклар менен эфирде хабар информациялык бағдарламасы. Дәслеп бағдарламамыздың кыскача мазмуны менен танысып алын. Жаңа Өзбекстанның жаңа шаруашылану басқышлары, стратегия бағдарлары кең жәмәтшіліктің додалауында. Үстіртте қанша хайван түрлері бар? Алмамбет аймағында үйрену жұмыслары алып барылды. Соңғы жылдарда елімізде гидрологиялық режимнің өзгеруімен бұл жердегі жасаушы хайуандардың тіршілігіне белгілі дәрежеде тәсір етпекте. Германия нәсілді қарамалылары тақта көпірде. Бұл бұзаудың толғанына жаңа деп 1.5 ай болған. Бұндай бұзаулардың саны бұл жерде 30. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Жаңа Өзбекстанның 2022-2026 жылдарға мөлшерленген рауашлану стратегиясы қазіргі уақытта кең жәмәтшілік додалауына ұсынылған болып, ол тек арнан 7 жөнеліс 94 мақсеттен ібарат. İnsan мәфлері һәр тарифлеме үйреніліп, мәмлекетімізді келесі 5 жылдықта әр тарифлеме рауашландыруда ахметлі мақсет һәм вазипалар, анық іс-режелерді өз ішіне қамтыған бұл хүжет кең жәмәтшілік тарапынан рухланушылық пенен қарсы алынып, додаланып жатыр. Байтақтымызда жаңа Өзбекстанның 2022-2026 жылдарға мөлшерленген рауашлану стратегиясы демократиялық реформалар тикары атамасында әлеж өткерілді. Өзбекстан Республикасы президентінің Қарақалпақстан Республикасындағы халық қабылдау қанасы тарапынан шөлкемдестірілген бұл ұлажға президент халық қабылдау қанасы Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесі депутатлары, министрлік мекеме шөлкем партия өкілдері һәм қалаба хабар құралары қатынасты. Видео сөйлеу тәрізінде өткелген бұл ұлаж давамында райондағы халық қабылдау қаналары өкілдері де өз пікірлерімен қатынасты. Додалау давамында жаңа Өзбекстанның 2022-2026 жылдарға мөлшерленген рауажлану стратегиясындағы жөнелістің мазмұны һәм әхметіне бағдарланған баянатлар тыңланды. Егер әтібар берген болсаңыз, рауажлану стратегиясы жойбарындағы мүлле мақсетлер ең дәслеп мақалелерде социал-экономикалық машқалаларды шешуде құралардың өзін-өзі басқару орғылары уәкілліклерін кеңейтуге қаратылған. Доталарын батырған рауажлану стратегиясы мені 7 жөнеліс 100-ге жақын мақсеттен әбірет болатын болса, оларының әр бір мақсетінде анық вазипалар беріліп, Bunlarca alganda hiçbir taraf odan şiddet kalmadan diyecekte bolardı. Birinci maksette alatın bolsak mine mahallelerden jumsların yili darajlandırı, onların abrayın kütürü, mahalle institutun mine sol king cemiyetçilik yili de kingrik tanto meseleler boyunca onlarda mine cemiyetçilik kadagalauda asrudun birinci tayanış bunun aylandırı meselesi birinci yet koyulgan. Hakikaten hemimiz biz Сол махалледе жасаймыз, махалледе сол тұрмыс кешіреміз. Соның үшін мен махалленің рөлін бірінші қойып атқаны жүде орынды шығар деп ойлаймын. Мен махалле бұл ертеден ақ бұл тәрбие ошағы, маневият бесігі болып, ұзақ тарихты алып, осы күнге дейін мен жетіп келген. Енді хақиқаттан сол махалленің енді ол жерде мақсатты айтылған махалленің ақсақаллары қазір мен жоғары мағлұматлы, көпті көрген, сондай қазіргі мен мәлімдеме технологияларының хабардар болған үлгілі шаңырақ иелері және олардың да әр қилы көңіл күйлері болу керек деп атапты. Мысалы, олар әр тарапымен оларды біз жоғары мағлұматлы қанегелер даярлау үшін, сонымен бірге оларда міне банк бойынша да, финанс бойынша да, шаруашылық па, ол құшшылық па, ол басқасы ауыл қожалығы ма, тамарға бойынша Olma onların haberleri bolsa, so vaxtlarında mini mahalleni onlar жақсы жолға қойылады деп ойлаймын. Стратегия жойбары жол картасында мәхалледен тұрып, барлық мемлекеттік ұйымдарға мұрағат ету системасын жарату назерде тұтылған болып, бұқаралар тарапынан видео байланыс арқылы мұрағат ету платформасын жарату мүлде мақсат етіп белгіленген. Бұнда Өзбекстан Республикасы президентінің Қарақалпақстан Республикасы уәлаятлар һәм Ташкент қаласындағы халық қабылдау қаналарының мәхаллелер менен нәтижелі байланыстарын жолға қою көрсетілген. Бұл мақсаттар да бүгін кең жәмәтшілік тарапынан жоғары қанатланушылық пенен Жаңа Өзбекстанның 2022-2026 жылдарға мөлшерленген рауажландыру стратегиясының әрбір басқа жойбарының аталымынан бастап мазмұн мәнісіне шекем инсан қадым ұлылауға бағдарланған. Тек арнан бірінші басқа жойбар апай халықшыл мемлекет құру деп емес, бәлкім инсан қадырын ұлылау, әм еркін бұқаралық жәмиетті және де рауажландыру арқылы халықшыл мемлекет құру екендігі белгіленген. Сондай-ақ әділ социалдық саясатты жүргізу, инсан капиталын рауажландыру жойбарында
құрметті президентіміз белгілеп бергендей, инсан қадыры біз үшін қандай да бір бәлен паровоз түсінігі емес. İnsan kadarı dediğinde biz dəsib, her bir buharanın tanışan kaupsiz ömür sürüğü, onun fundamental hukam yerkiliklerin təmeli ödü nəzirde tutamız. Biz her bir buhara ışın yegilikli münasibdorumuz keşiru, həm zaman öge infrastruktura payda yetudu, kvalifikasiyalıq medizina hizmet görsetu, sıfatlı bilimlendiru, sosialıq qorğu sistemasın, salamat ekologiyalıq ortalıqtı jarat beru tüzeyemiz. Prezidentimiz tekar salgın halk qabılı oxanalarda, halkın müracatlarını doğrudan doğru tınlap, mahallevi maşqalarını öğrenip, her bir müracaat tekrarında insanın tağıdır bar ekene terin sezimden kaldı. Hem nizam talapları tekrarında, onların unamlı şeşimlerinin tabuğunda ülken ölesi kospaqtı. Bu da memleketimizde halkşıl siyasatın tekrarı belgesi ekeliğini görsetedi. Өзбекстанның раважлану стратегиясы жойғардың халық дудалауына қойылуы өз кезегінде мемлекетіміздің алдағы 5 жылдықтағы раважлану жолын таңдауда әрбір пұқараның пікірі әхметке ие екенін көрсетеді. Мемлекетіміздің келешек жолын таңдауда өз пікіріңізбен белсене қатынасуға шақырамыз. Өткерілген бұл ләж өз кезегінде жаңа Өзбекстанның 2022-2026 жылдарға мөлшерленген раважлану стратегиясы жойғардың мазмұны һәм әхметін кең жәмеетшілікке үгіт-насихатлау мақсатында өткерілген ләжлардың бірі болды. Mahallelerde isplermenlikte ravajlandıru, xalqın bəndligin təminliu həm kambağallıqtı qısqartu məsələləri boyunca həkim jardemşilərinin öz vazifalarını orınlauğa kirsuvun şülkemləstiru ilajları haqqındağı Özbekistan Respublikası Prezidentinin 2021 yıl 3 dekabrdegi qararına tekrarlanıp, Respublikamızdağı mahallelerde həkim jardemşiləri jumıs basladı. Hürmetli Prezidentimiz, orınlarda dövretuşluk jumıslar, ırı joybarlar menen tansuu, halk menen pikirlesuu maksetinde saparga çıkkandı. Albette mahallelerge barıp, mahallede alıp barılıp atkan jumıslar, şağaraqların turmısı menen tansadı. Sonun menen birge, memleketimiz başısı her bir şıkıp söylüyünde reformalardın neticesi her bir mahallede, her bir şağaraq turmısında anıq sezilüü kerek ekenliğine atap ötedi. Uytkeni memleketimizde alıp barılıp atırgan barlıq igilikli ameller hem reformalar halktın abadan turmısını tämelliyor. Olardın bugünkü künnen razı bolıp jasavu үшін қызмет етуге бағдарланған. Бұл бағдарда жұмыстардың нәтижелі жүргізілуінде махалелердің орны күрделі. Мәселен, әрбір пұқараның тұрмыстық машқалаларын ямаса жасау шараятын үйренуде бірінші кезекте махалле ұйымдары белсенділік көрсетеді. Өйткені махалле ұйымы әрбір шаңырақ, әрбір пұқара менен жақыннан танысып, тығыз істесе де, олардың машқалаларын жоғары ұйымдарға алып шығады. Өткен 2021 жылдың сентябрь айында Бозатау районында болған сапарында президентіміз машқалыларды махалленің өзінде үйрену һәм оның шешімін табу үшін Қарақалпақстан Республикасының 424 махалласында хәкім жәрдемшісі лауазымы енгізілетіні хақында атап өтті. Осыған тегер Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің қарары менен Қарақалпақстан Республикасының 424 махалласында хәкім жәрдемшілері лауазымға тайынланды. Хәкім жәрдемшілері махалелерде бұқаралардың машқалыларын үйрену менен бірге іспермелік пен шұғылдануды қалаушылардың жойбарларына жәрдем береді. Кәсіп өнерге оқыту, қитақ жер, бос жер һәм бос тұрған имараттардан нәтижелі пайдалануға бағдарлайды. Соның менен бірге жаңа жұмыс орындарын жарату, махалле тұрғындарының жан басына дарамасын көбейту һәм кәмбағалықты қысқарту бойынша жұмыстар алып барады. Және де өзіне біріктірілген махаллені раважландыру бойынша 2022 жылға мөлшерленген жол картасын істеп шығады һәм оның орындалуын тәмелдейді. Әмелге асырылған жұмыстар жөнінде Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі бастығының финанс, экономика, қамбалықты қысқарттыру мәселелері бойынша бірінші орынбасары менен біргелікте министрлер кеңесі бастығына есеп береді. Жоғары нәтижелерге ерескен хәкім жәрдемшілері милли кадрлар резервіне кіргізіледі. Бұл бастама әлбетте өзінің ұнамды нәтижесін беру менен бірге халық пен мемлекеттік ұйымдар арасындағы байланысты бұдан былай да жақынластыру, һәр бір шаңыраққа кіріп бару, олардың мемлекетке болған сенімін арттыруға қызмет етеді. Медицина тарауына жаңа технологиялардың енгізілуіменен ең құрамалы саналған операцияларды республикамыздың өзінде істеу мүмкіндігі пайда болмақта. Бұл операциялар Ташкент қаласындағы тәжірибелі шипакерлерменен бірге әмелге асырылып жатыр. Осы жылдың 10-11 январ күндері республикалық қанегелестірілген кардиология ілми әмели медицина орайының Қарақалпақстан Республикасы аймақлық бөлімінде кемі тәмелленген социалық жәрдемге мұқтаж инсанларға жүрек кеселігі бойынша операциялар істелді. Хақиқатында да республикамыз медицинасы жедел раважланулары басқышында. Материалық техникалық базасы беккемленіп, соңғы заманауи технологиялар енгізу нәтижесінде ауыр жағдайдағы науқасларды республикамыздың өзінде емлеу мүмкіндігі пайда болды. Себебі жақын күндерге дейін олар шет елдерге, Ташкент қаласына жолламалатын еді. Оның үстіне үзіліксіз нәубетлер.
Hazır vaqtta bunun aldın alu maksetinde Taşkent qalasındagı tajribeli şpakerler menen birgelikte jumıslar alıp barılıp atır. Mine usunday amiliyatlar paytaktımızın özünde qanigerli şpakerler menen birge amelge asırıldı. Yani sosyalık jardemge mütaj jürek auruunan kıynalgan insanlarga operasyalar islenip medicinalı hizmetler körsetildi. Qoraqalpog'iston Respublikası aholisiga kam ta'minlangan oilalar, temir daftardagi, ayollar daftardagi bemorlar, yurak qon tomir kasalliklari bilan kasallangan bemorlarga diagnostika qilish, koronografiya amaliyoti va stentlash amaliyotlari bajarilyapti. Mana bugun ertalabdan beri 7-chi kasalda ishladik. Hozirgi amaliyotimiz yurak qon tomir o'tkir miyokard infarkti bilan kasallangan bemor yurak qon tomir tekshirilganda tomir qattiq torayigan ekan, o'sha joyga stentlash amaliyoti bajarildi. Xudo xolisa rejada yana bemorlar bor, ertaga ham bu amaliyotlar davom etadi. Gulistan Saparbayeva köpten beri jürek keseligine kıynalıp keledi hem emlenu üçin imkaniyatı da bolmagan. Mamleketimiz itibarı negizinde operasyonu islep beri onu oğa da kuandırdı. Bizim itibarımızda köbirek tartkanı bol naukastın operasyası solunan şığuu menen emin erkin sәубетлесуі болды. Демек заманауи медицинаның тез раожланып баратырғалығын міне ұсыннан аңлауымызға болады. Жағдайыңыз қалай? Жақсы жағдайым. Рахмет докторларымызға. Құлайым сау болғай. 20 күндей болды, бірінші немді ашты. Міне бүгін екінші немді ашып атыр. Құдайға шүкір. Тәжірибелі шпакерлер тарапынан әр күні 12 науқасқа дейін міне осындай операциялар істелді. Демек, тарауға заманауи медицина технологиясының енгізілуі көпшілік науқастардың дәртіне дауа болып, шипа тауып кетуіне үміт бағышламақта. Аграр сектордың бүгінгі күнде ахметлі жөнелісіне айланған шаруашылықты раважландыру. Республикамыздың тақта көпір, Бозатау, Төрткіл, Мойнақ районлары шаруашылыққа қанегелескен болып, өткен жыл мысалында айтатын болсақ, 119 миллиард 741 миллион сомлық 76 жойбар орынлануы нәтижесінде 255 жаңа жұмыс орынлары жаратылды. Демек, бұл бойынша көрсеткішілер жақсы. Бұның менен шекленіп қалмастан нәтижені және де жоғарылату ұмканияты бар. Яғни 2022 жыл сырт елдерден 4000 бас нәсілді қарамалды алып келу режелестірілген. Шаруашылықта өзіне тән мектеп жаратып атырған тақта көпірдегі сейт шаруа фермер қожалығы ақында сөз етеміз. Германия нәсілді қарамалары бүгін ең шеткі аймақтың жайлауларында. Европа хауасы болмаған менен дбар, күтім, мехір, шарайат жеткілікті екелігін бір қарағаннан аңлау мүмкін. Статистикалық мағлұматларға тоқталсақ, 2021 жыл жаңа 35 субъектке 2 миллиард 460 миллион 400 мың сомлық субсидиялар ажатылып берілуі нәтижесінде 2019 бас нәсілді шаруамалары алып келінді. Нәсілшілік қожалықтары тарапынан бағылып сатылған 408 бас нәсілді қарамалар үшін 5 нәсілшілік қожалықтарына 408 миллион сом мемлекетіміз тарапынан субсидиялар ажатылған. Солай етіп өткен жылда республикамызда қарамалардың бас саны 1 миллион 194 мың 500-ге жетті. Бұндан бір жыл алдын шүлгілмесілген фермер қожалығы басылығы Сейтмұрат Давлетов жұмысын біраз қорқынышпенен басылған еді. Бүгінгілігі Германия мемлекетінен алып келінген маллардың санын көбейту, көш сүт өнімдерін ислеп шығару бойынша үлкен режелерменен бәнд. Малды алып келдік Германия мемлекетінен, бұған әр бір басқа 2 миллионнан субсидия берілді. Шаруашылық бойынша 209 гектар жер майдан азат беріп қойды бізге. Содан өнімді пайдаланып жатырмыз жерлерден. 10 миллиардлық 14% кредит алдық жеңілдетілген. Соған Германия мемлекетінен Галштейн породасының малын әкеліп, бірінші поколениеден әлі 33 бас келді. Құда қалесе ендігі жылдарға бәр айына және 30 бас әкелуді ниетлеп отырмыз. 10 адамды жұмыспен тәминедік, малларымыздың сүтлерін районымыздың жет сатына, бәлінзаларға, шартнаматикарында беріп атырмыз. Жылғы ұдағылысы шететін ғытшын базамызды тайырладық. Мұн тонна силос басып қойымыз. 30 мұн тоннадай жоңышқа бірес, басқа да саван бірес, сондай ғытшын базасын жинадық. Жүрмістен маллардан айырмашылығы бұлардың сүт беруінде, көш беруінде, айырмашылықтары бар. Енді өзіміздің малларға қарағанда бұлар
sütü köpülü beredi. Bir günde bir mal 25-28 litre çıkan süt berdi hazır günde. Bu Germaniyadan keltirilgen sol malların maslası kanday boldu? Basta kıyınçılıklar boldu mu? Basta Germaniyadan kelgen maldın basta yaz aylarında sıda maslası sıda kıyın oldu. Salkın yerde şomıldırdı. Günlük 2 madde şomıldıramız bulardı. Yaz koroda bağı ventilatörden aslında baktık bulardı. Şimdi kısayında jabık korada bağı batırmız lazım. Aldağı maksetlerimiz köp, kaymak çıkaru, sütün önümlerinin rejelerimiz var. Olar sıt elden alıp gelingen bolsa da, köp uzamay, jergilikli klimatka belinesken, künü boyu mallardın kütümü mene bant bolgan ağamızdın, öz jumsına mehir beru sonçela, aurup mazalansa, birinci özüm sezimen, bul ıtıvardı buzoğlarına da beremen deydi. Köp tıran sevimdeki müna malların bärimdeki germeden keltirgen mallar, bulardın mineki kütümleri, neleri, mineki ot çeme, mineki vaktinde bol batıptı, verdi jaksı. Ayırmaşlığı kanday eken bu mallardın? Bu malın ayırmaşlığı mineki suqa, ısığa, ıştanlığa jaksı mesi onday. Yazın mineki katlı kıyışlık boldı. Kıstı günü mineki azın jıllı korada bağıl batıptı. Bunlar tek koran içinde kolda üsedin mallar bulardın bärimdeki. Basbaqlarda mineki koldan emizledi, verdi, özüne emizilmeydi. Neşe jası olardın jaslara, ayları kandı? Yani bunlar iyiyle jasla tolgan jok. Bunlar neke arıksın neke 3 aylık. Ne birisi 2 ayırma aylık. Bunlar neke 2 aylık. Bize de gidi ot çeminin az kanı mı kandı ekem? Asılığı yanda ot çim gidem neke beyakı masası da hazır. Basta günlerim neke yegüzüm sıkayım oldu bunlar akım neke. Hazır neke korktansam neke yeme otu bari vaxtından neke 3 mezilden beri tuttu. Azan saat neke 5'te belirledi. Түскі өнегі кешке алты беріліп атырды. Бұл сиырлар неше литрге шекем сүт береді? Бұлар неге күніге енді 25, біразылар 27-ге дейін береді. Неге от жемі неге жақсы болып, жақсы жеп, жақсы дейін болып тұрса, неге соғырам сүтті жақсы береді бұлар. Демек күніне 2 мезгіл саулады? Күніге 2 мезгіл саулады. 15 литр, 14 литр, 12 литрден беретімізге азанғы уақыт, кешке уақыт 2 мезгіл саулады. Бұл лаборатория малларды жасалма нәсілдендіру су орнында тексеріліп, әмелге асырылады. Республикамызда мал шаруашылығы бойынша қанегелескен 1740 фермер қожалығы бар болып, әйне шаруашылықтың өзі 761-ді құрайды. Бұл бұзаудың туылғанына жаңа деп 1,5 ай болған. Бұндай бұзаулардың саны бұл жерде 30. Қазіргі күнде бұзаулардың санын көбейту бойынша жұмыстар давам етіп жатыр. Мағлұмат орнына Германия мемлекетінен 200 бас нәсілді қарамаларды алып келу мақсатында шарттама түзіліп, сонан бүгінгі күнде 33 бас Гольштейн нәсілді қарамалары алып келінді. 66 миллион сом субсидия ажыратылып берілді. Бұдан тысқары бұл жер нәсілшілік фермер қожалығы тайпасына өткеріліп, жер, мүлік, су ресурсларынан 50% кешекем жеңілдіктерге ие болды. Бүгінгі күнде фермер қожалығында 10 жұмыс орны жаратылған болып, қосымша 50 жұмыс орны жарату режелестірілген. Демек, бұл жаңалықтарды жарту үшін де алдағы уақытлары фермер қожалығына және қайтамыз. Судочи Ахметке мемлекеттік бұйыртпа қорыққанасы 2021 жылдың май айынан өз жұмысын басылған еді. Хәм октябрь айынан бұйыртпа қорыққанасы бірінші мәрте хайуанатлар дүниясы сынағын өткеріп басылады. Өзбекстан Республикасы экология хәм қоршаған орталықты қорғау мемлекеттік комитеті, Өзбекстан Республикасы ілімлер академиясы Қарғалпақстан бөлімі, Бердағ атындағы Қарғалпақ мемлекеттік университетінің экология факультеті профессор оқытушыларынан ибарат бір топ арқанегелер үстірттегі хайуанат дүниясы уәкілдерінің түрлерін һәм санын анықлау мақсатында қорыққананың Алманбет аймағында үйрену жұмыстарын алып барды. Әзірге репортажымыз ұсақында. Өзбекстан Республикасы экология һәм қоршаған орталықты қорғау мемлекеттік комитетіне қарасы Сайгачи ландшафт бұйыртпа қорыққанасының ұлыма жер майданы 628 300 гектар болып, белеулі Шұрық, Алманбет, Дуана һәм Жиделі аймақларынан ибарат. Қорғалатын зона аймағы болса 239 300 гектарға тең. Сайгачи ландшафт бұйыртпа қорыққанасының қорғалатын жер майдалары Өзбекстан Республикасының қоңыслас Қазақстан Республикасымен шекаралас аймақтардағы үстірт тегістіктерінде жайласқан. Сайгачи комплекс ландшафт бұйыртпа қорыққанасы 2016 жылы 22 июльдағы министрлік кабинетінің 238 санлы қарарына тикар ашылып, қорыққана тикарғы мақсаты Өзбекстан Республикасы қызыл кітабына кіртілген хайуанатлар һәм өсімдіктердің
жок болуп кетип жаткан түрлөрүн сактап калуу максатында коркана ачылды. Коркананын тыйкаргы максаты бул өсүмдүктөр һәм хайванат дүйнөсүн сактап калуу һәм келечек аулатка жеткирип берүү болуп эсептелет. Коркканабызда мисалы 2017 жылдан баштап көзгө баарга санаксыздар алып барылмакта. Мисалы саякчылардын миграция дәври. Миграция дәвринде бизге келип кеткенден неше бас биздерди калып атып да, сону аныктоо максатында санак өткөрүлөт. Mesela 2021 yılı su noyabr ayında bizler ilerleyip sırıp koyupuz. Hazır Akademi Naukpünen, Kalpak Memleketlik Üniversitesi'nin kilisilgen halda 2021 yılı noyabr ayının 20-25 aralığında sanak işini alıp paramız. Korkananın tikargı maksiyeti Özbekistan Respublikası Kızıl Kitabı ham Tabiatı Korgau Halkaralık Auhamının Kızıl Dizimine kirgizilgen sayğa ham baska da serek uşu satuğun hazırık künde joq bolıp ketu kaup astında turgan hayvanlar ham ösümdüklerinin türlerin korgaudanı barat. Hayvanat dünyası sanagı mazkur majmua buyurtma korkanasındagi tabi majmualardagi özgarışlar, o yerdagi tabi obyektler ayniqsa noyob hayvon umurtqali hayvonlarning dinamikasi, ularning sonini aniqlash va yildan yilga o'zgarishlarini tahlil qilish uchun juda katta asosiy manba hisoblanadi. Mazkur o'tkazilgan tadbirda nafaqat Saygachi majmua buyurtma qo'rxonasining xodimlari, shu bilan birgalikda Davlat ekologiya qo'mitasining xodimlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Fanlar akademiyasining ilmiy tadqiqot muassasalarining xodimlari ham bevosita faol ishtirok etdi. O'tkazilgan mazkur monitoring kuzgi hayvonot dunyosi sanog'i ishlari asosan avtomobillarda marshrut usulda hayvonot dunyosini sonini aniqlash usulida hamda ba'zi bir joylarda stasionar sanoq kuzatish nuqtalaridan kuzatish va boshqa piyoda marshrut usullarida o'tkazilgan sanoq usullari yordamida mazkur hududda uchraydigan noyob hayvon va boshqa umurtqali hayvonlarning soni hamda tur tarkibi aniqlashga doir tegishli tadqiqotlar amalga oshirildi. Mazkur amalga oshirilgan ishlar natijasida ushbu hududdagi tabiiy majmua landshaftlar tabiiy holda saqlanayotganligi, bu yerga inson tomonidan uning xo'jalik faoliyati tomonidan ta'sirlarining yo'qligi hamda bu yerda mazkur hududda yashaydigan hayvonlar, ayniqsa sayg'oq, jayron, hind asalqori va boshqa qushlar shu jumladan xalqaro qizil kitobga kiritilgan boshqa noyob hayvon turlarining yashash sharoitlari talab darajasida ekanligi hamda ularning yashab qolishi va kelgusida bemalol ko'payishi uchun tabiiy sharoitlarning o'ziga xos saqlanib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Özbekistan Respublikası Ekologiya ham Qorşağan Ortalıqtı Qorğau Mamleketlik Komiteti, Özbekistan Ilimler Akademiyası Qaraqalpaqistan Bölümü, Qaraqalpaq Mamleketlik Universitetinin Ekologiya Fakulteti, Profesor Oqtuşlarından Barat Bir Topar Qanigeler, Üstürttegi Hayvanat Dünyası Uakillerinin Türlerin, ham Sanın Anıqlau Maksetinde Qorqananın Almanbet Aymağında Üyrenu Jumsların Alıp Bardı. Üyrenuler Dağımda Bul Orında Saygaqlar Padalarının İzleri, Hamde Özbekistan Respublikası Qızıl Kitabı ham Tabiatı Qorğau Халықаралық ауқамының қызыл тізіміне кіргізілген қарақұлақ, шөл бүркіті, қарсақ кібі фауна уәкілдерінің жасай тұғылығы анықланды. Saygachi ландшафт бұйыртпа қорыққанасы 2016 жылда шөлкемдестірілген болса, қазіргі дәуірге шейін бұл жерде Өзбекстан Республикасының қызыл кітабына кірген һәм халықаралық әһмиетке ие болған түрлерді қорғау бойынша жұмыстар әмелге асырылмақта. Saygachi ландшафт бұйыртпа қорыққанасы аймағында Өзбекстан Республикасының қорыққанасына кірген ең тикар хайван бұл сайгақлар есептелінеді. Сайгақлар миграция ету дәуірінде Қазақстан Республикасы территориясы һәм Қарақалпақстан Республикасы территориясында үстірт тегістігінде тіршілік етеді. Бұл Saygachi ландшафт бұйыртпа қорыққанасында әр жылы бұл сайгақларды қорғау бойынша бірқатар жұмыстар әмелге асырылмақта. Соның ішінде бұл сайгақларды фотоқақпанлар жәрдемінде бұлардың бар емес жоқ екендігін анықлау, олардың бар болса қолайлы шарайат жарату мақсатында биотехникалық лажларды әмелге асырып келінбекте. Енді бұл сайгақлардан басқа да Өзбекстан Республикасының қызыл кітабына кірген құслар һәм өсімдік түрлері бұл жерде тіршілік етеді. Құсларды алатын болсақ, қыс маусымында ең тикарға ұшырасатын құс бұл қызыл кітапқа кірген могильник, яғни қыран қара құсы есептелінеді. Бұл Өзбекстан Республикасында қыслаушы аймақларының бірі сыпатында Saygachi ландшафт бұйыртпа қорыққанасы қызмет етеді. Бұл соңғы жылдарда елімізде гидрологиялық режимнің өзгеруіменен һәм хауа райының
temperaturasının kötülüğüne baylanısı bu yerdeki jasaoşı hayvanların tirişligine belgili derecede tasir etmekte. Endi kurgaklık ekosistemalarında en kikarlık şekleviş faktör bu su faktörü olatın bolsa, ağallık faktörü olatın bolsa bu yerde ağallandıru hem kolaylı şarayet jaratu bugün kündegi en kikarlık aktual meselelerin biri hesaplanadı. Hem bu 600 000'dan aslan maydanda eğer de жер асты артезиан құдықтарын қазатын болсақ, бұл жердегі биологиялық көптүрліктің жақсы жасау үшін қолайлы шарайат жаратылған болады. Соныменен бірге бұл жердегі жасаушы хайуандардың биологиясын, экологиясын үйрену бұл жердегі хайуандарды қорғап қалудың ең тиімді ұсынларының бірі есепланады. Ауа райының кескін суып кетуі есепке алынып, жабай хайуандарды һәм құсларды азықтандыру мақсатында Қорыққаны аймағында жайластырылған арнаулы ыдысларға дән жем өнімдері азықлық зат ретінде қойып шығылды. Қорыққаны аймағына жақын жайласқан елатлы пункттерде һәм осы аймақтағы мектептерде биологиялық көптүрлілік һәм қорғалатуын табиғи аймақларды һәм ондағы хайуанат һәм өсімдіктер түрлерін сақлап қалуға қаратылған ілажылар тұрақлы түрде әмелге асырылып келмейді. Қорыққананың табиғи комплекстерінде ұшырсатуған хайуан түрлерінің биоэкологиялық өзгешеліктерін үйрену һәм монитор жұмысларын әмелге асыру мақсатында 20 дана фотоқақпалар орнатып шығылған болып, олар жәрдемінде үстірті тәрк етті деп есепланып келген хайуандардың бұл аймақларда жасап отырғандығы да анықланды. Міннеттаршылық, сіз бұл сөздің сиқырлы күшке ие екендігін білесіз бе? Күнделікті өмірде өзгелер менен жақсы мүнәсебетте болсаңыз, бұндай уақытта позитив нәтижелер әлбетте сіз тарапта болады. Егер жаман мүнәсебетте болу оның керісін көрсетеді. Бұның барлығы инсандағы энергия тартылысу күші арқылы жүзеге келетін жағдайлар есепланады. Біз бұл пікірлерді бекарға айтып отырғанымыз жоқ. 11 январ халықаралық міндеттаршылық күні. Бұл сәненің ЮНЕСКО һәм Бірлескен Милләтләр Үйлкемінің басламасы менен белгіленуі инсанларға мүләйімділық, өзгелердің хайырлы істері үшін міннеттаршылық білдіруді мақсат еткен. Бізде өз кезегінде сіз әзіз телетамаша көрерменге міннеттаршылық білдіріп, бұл бағдарда даярланған репортажымызға нәубетті береміз. Minnettarchilik bildiru, rahmet aytu, insanların kiyul kipiyatını kötürüp, jaksızlıklarga qaray baslaydı. Her bir künge şükürçilik etu, paydalangan ham kollangan zatlarına minnettar bolu, birge jürgen adamların men jaksı münasebet jaratu, insanların kanday ekelligin körsetedi. Sane münasebet men reportaj tayarlau barısında, zamanlaslarımızdın kimge hem nege minnettar ekelligine nazer qarattık. Кешіресіз, сәубетіңізді бөлдім. Бүгін халықаралық міннеттаршылық күні. Сізде имканият бар. Кімге һәм неге міннеттар болған болар едіңіз? Бірінші нәубетте Алла Тағалаға сол дәрежеде мен жеткізіп қойғанда миннатдарман, бұл дүниеге келтірген айту бірінші нәубетте ата-анам, Алладан кейін біріншілікте ата-анама маған сондай имканиятлар жаратылып отырған, мына президентімізге десеген болады. Үкіметімізге сондай имканиятлар жаратылған. Көпшілік инсандарға миннатдаршылық білдіруге болады. Туған ағаларым бар, һәмме затқа минадаршылық білдіремін. Минадарсыз дейін десем, һәмме зат минадаршылық ұсындай ғып, ұмкәнет жаратылған жүріп атырғаныма, ұсындай күлілерді көріп атырғаныма, еліміздің рауазыланып атырғанына, міне, бұндай разын айтқанда, бұндай репетезілі алдың көрмеген мен, бірінші рет түсіп атырман, ұсындай ғып, қалықтан прямой сәубет алып атқаларыңызға сіздерден ам минадарымыз, халық үшін әрекет қылып атсыз, халықта болып отырған һәмме затты жаңалықтарды көрсетіп атсыз, оған ам минадарман. Айта берсек, көп расын айтсам апа. Ата-анама осы дүниеге жеткізгеніме мың-мың рахмет айтамын. Атама шүкір, Құдайға шүкір. Ата-анам осы дүние арқасында міне халықтың қызметінде жүрмін. Халқыма көп-көп рахмет, қызметтер істеп жүрмін, туысқаларыма, ағайын-туысқан достарыма, менің университетте мұғалімдерге рахмет айтамын. Сізбен ұшырасып қалдық міне. Рахмет сіз бізбен сөйлесіп атқаныңызға. Міннеттен мен Құдайға мың қатылы шүкір. Бұндай жасыма келіп ұшырасып атым, жаңа ұшырасып атырмын. Рахмет сізге де. Бүгін міннеттаршылық күні кімдерге міннеттар болған болар едің? Мен әуелен бар ата-анамнан міннеттар болған болар едім. Себебі олар біздерді қамалға келтіріп, өсіріп, айландырып, осындай қыдыртып жүріпті. Аз бүгінде хаттек бізе айланып жүріп шаңырақ азаламыз бен. Ой, жұрт басшымызға, құрметті президентімізге міннеттарымыз барлық шаратлар жаратып беріп қойыпты. Бәріне міннеттарымыз. Мен бірінші кемпір қарыма, кенен бала шағама,
vatanıma, prezidentime. Туган туусканларымдан, жолу жолдошлардан, курбу-курдаслардан, мүнөттөр болгон болду, ума калктан, мүнөттөр менен эмесинен. Өздериңиз көргөнүңүздөй көпчүлүк ата-анасынан, туган туусканларынан бүгүнкү күнү тыныш заманда эмин эркин жасап атырганынан мүнөттөр экендигин билдирди. Ал айрымдардын бул маселеде бейпарва экендигин де жасырып болмайды. Бул саненин белгиленүүнүн ахмияти неде? Биз өмүрдө нелерден мүнөттөр болуубуз керек? Психологлор бул хакында эмне дейди? Роза апа, мен бүгін 11 январ халықаралық мінеттаршылық күні. Енді не үшін осы сәне белгіленген, һәм біз кімдерге мінеттар болуымыз керек? Бүгін сол 11 январ мінеттаршылық күні деп белгіленген үшін. Не себеп? Себебі инсан тұрмысымызда, һәм инсанлар тұрмысымызда көбінесе мінеттаршылық халатында емес, ал нариза халатында жүреміз. Тұрмысымызда нәрсеге дейселер, өкпегенелер, бір затымыз келіспей қалады, жұмысымыз келіспей қалады тұрмысымда. Һәм нәрсеге хадиселерден налыймыз да. Біз налыған ақты сол нәрселерімізге негатив энергия береміз да. Негатив энергия бергеннен кейін біздің тұрмысымыз жақсы тарапқа өзгермей, сол наризашылық, қапагершілік сезімлері менен жасау дауым ете береді да. Мінеттаршылық сезімі бұл үлкен адамның, инсанның энергиясын өзгертуші үлкен күш. Мысалы үшін, біз сол өмірімізде болып отырған жаман жағдайларды, нәрсеге деселерді қабылдап білмейміз де, бірден налып, өзімізді жаман сезімлерге толып, қапашылық қалатты жүре береміз де. Негізі мінеттаршылық сезімлері үлкен күшке ие. Ол адамның өмірін жақсы тарапқа өзгертеді. Жаман нәрселерге жақсылыққа деп қарау керек, һәм оны мектебі, тәжірибе мектебі деп қабылдау керек. Негізі инсанға қателіктер, машқалалар жіберілген болса, ол инсанның өсетін уақыты келді деп біліңді. Ақиқатында да әрбір инсан бір күшлі машқалаға тап болып, бір қателіктер қылып, түскілікке түсіп қалғаннан кейін оның өмірі, егер бір жақсылап бақылап қарасақ, ол өмірі ертең жақсыланып басылайды. Жақсыланып басылған ақтада бұл өмірге келгеніне мінеттаршылық білдіру керек. Сол машқаланың жіберілгеніне мінеттаршылық білдіру керек. Һәр бір машқалаға мінеттаршылық білдірсек, ол біздер жеңісімізге айланады. Біз тәжірибе арттырдық ақыры. Біз одан тәжірибе арттырдық. Бұрынғыдан ақылырақ болдық, бұрынғыдан тәжірибелірек болдық қой. Біз машқала жіберсе, сол біздер бетін уақытымыз келді деген сөз. Мінеттаршылыққа келетін болсақ, ол не үшін үлкен күшке ие? Ілімі тәріптен алатын болсақ, инсан миы һәр бір сезімге тұрмыс айна. Біздің өзімізден қандай энергия шықса, қандай сезім шықса, біз соны қайтып аламыз. Қанша бар нәрселерден инсан мінәддар болса, ол арзуындағы нәрселерден тартып алу күшіне ие. Малика, мен азанда келсем, интернетті көрсем, бүгін 11 январ халықаралық мінеттаршылық күні екендігін білдік та. Һәм бұл бойынша дару репортаж даярлауға шықтық. Міне, һәм менің бұл бойынша пікірлерім білдік та. Енді сіз кімге мінеттар болған болар едіңіз? Замира апа, қараң, мен ойлап қарасам, психологтардың тәкидлашынша, нафақат адамлардан, балки адам өзіге һәр күні кечқұрын ятқанда, мәсәлән, организм үшін ішлеп тұрған қолым үшін, аяғым үшін, гапырған тілім үшін, Құдайға шүкір, мен рахмат, миннатдарман, яхшы нәрселерді көрсеткен көзім үшін миннатдарман деген сөздерді хам айтыш керек екен. Шу орында мен хам хамма-хаммадан сұрап қалардым, шындай миннатдарчылык күні мұнасабаты білен. Яна есіңізге салышына қалдым. Har doim o'zingizdan minnatdor bo'ling. Nafaqat odamlardan, balki o'zingizdan ham minnatdor bo'ling. Дұрыс айтасаң, Малика, бұны біз тамаша көлерімізге де еслетіп қойғымыз келеді. Бүгін сізде ымқаният бар, тек бүгін емес, һәр күні һәммеден, һәмме нәрседен мінеттар екеніңізді білдірсеңіз, әлбетте сізде раважлану, алға ілгерілеу болады. Сізге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Диққатларыңыз үшін рахмет, және көріскенше саламат болыңыз. Қарақалпақстан ауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 12 январ күні республикамыз аймағында ауа алағат бұлтты болып, жауын-шашын болу күтілмейді. Айрым жерлерге думан түседі. Самалдың бағыты шығыс тарапынан секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Үстірт тегістігінде ауаның температурасы түнде 1-6 градус суық, күндіз 2 градус суықтан 3 градус атырапында жылы болады. Мойнақ, Қоңырат, Амбозатау районларында түнде 5 градус суық, күндіз 5 градус жылы болады.
Қалықөл Шоманай Қожайыр аулаларында ауаның температурасы түнде 5 градус суық, күндіз 5 градус атырапында жылы болады. Тахиятас Кегел һәм Нөкс аулаларында түнде 5 градус суық, күндіз 5 градус жылы болу күтіледі. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай аулаларында түнде 5 градус суық, күндіз 5 градус атырапында жылы. Амударья Бируни Илқала һәм Төрткүл аулаларында һаваның температурасы түнде 4 градус суықтан 1 градус атырапында жылы, күндіз 1-6 градус жылы болады. Пайтақтымыз Нөкс қаласында һаваның температурасы түнде 1-3 градус суық, күндіз 1-3 градус жылы болу күтіледі.